12 жасқа толған балаларға арналған. Мен Калиева Жан Саматовна, 2001 жылғы Ақтөбе қаласында тұрамын. Ақтөбе қаласын тұрғаным 21 жылдай болды. Мартук ауылында оқыдым. 3-ші класстан бастап. Мартукте достар таптым, өзімнің достарын таптым, көмектесті көп. Но қиыншылықтар болды, конечно. Себебі менің бойыма көп қарады. Волейбол, не баскетбол ойнай алған жоқпын. Соған байланысты кішкене қынжылған кездерім болды. Сол кезде тәтем көмектесіп отты, қолдап, жылаған кездері батып деген сияқты. Мен қатты қиналдым басында, өзімді біртүрлі сезіндім, как будто шектелген сияқты. Сосын жайлап-жайлап өскен сайын өз түсіне бастадым, что мен өзім ондай емесмін, тек қана мен ондай емеспін, басқа ата осындай бар. Менікі жақсы, өзімді алға қарай жігерлендіріп отырдым. Сол кезден кейін тоқып бітіргеннен кейін Ақтөбе қаласына көштім қайтадан. Ақтөбе политехникалық колледжіне оқуға түстім. Сонда мен программист дизайнер мамандығына көштім. Негізі арманым менің әнші болу еді. Себебі кішкентай кезімде 3-ші класстан бастап тәтем мені әнге жіберіп, әнге қызықтырып, дайындалып жүргенмін кішкентайынан бастап 9-ші класқа дейін. Но кішкентай кезімде ауырып қалғанның кесірінен өзімнің жоғарғы танысымды жоғалтып алғаннан кейін уже айталған жоқпын көп әндерді. Сосын не хотела қалған жоқпын оны ән айтуды. Содан кейін маған 2013 жылы Назарбаев президент елкісіне шақырды. Солған қатыспағаннан кейін маған ноутбук сыйлады 2013 жылы. Ноутбукты көргеннен кейін менің қатты ашқым келді ноутбукты. Анау как-то ашу топтамай болған соң енді жабықтады ғой барлығы. Сосын бір-екі жылдай күттім ашылғанша. Содан кейін қызығып кеттім компьютерге. Телефон кішкентайынан бастап телефонға жақсы білдім телефондарды, жүз түрлі программаларды білдім өзім кішкентайынан бастап. Содан кейін колледжге сол мамандыққа түстім, программист дизайнер. Басында мен думала, мен анау тек кодтар жазамын деп анау тағы басқа программа құрамын деп ойлағанмын. Бірақ ондай маған қиын болды. Сосын маған фотошоп программасын үйренгеннен кейін қызығып кеттім. Сол бағытта дамай бастадым. Бітірген соң мен жұмысқа тұрдым Ақтөбедегі фотостудияға. Онда маған фотошоппен қалай жақсы жұмыс істеу керек екенін үйретті. Бастауға қатысып, өзімнің бизнесімді ашуды. Себебі менің қанша неше түрлі жерге жібердім заявкамды, резюмені. Ешкім мені қабылдаған жоқ, потому что көбісі ауыр көтеру керек, анау бас қиналасың, анау мынау болмайды деген соң өзімнің бастауға қатыстым. Менің отбасым 5 мүшеден тұрады. Әкем, анам, мен, сіңлім, інім. Папам маған көп қолдау көрсетті. Папам көмектесті, андай-мындай неге конкурстарға жіберді. Сіңлім мен інім қасымда қолдап жүрді, көмектесіп, қолдап. 16 жасымда папам сіңлім екеумізді актерлік шеберлік неге шеберлік жаққа новый жаңа қоныстағы неге шығармашылыққа жіберді. Сонда мен таныстым апаймен. Апай маған өзімді шетепеуді үйретті, өзімнің комплекстерімді кетіруге үйретті, өзіне ұялма, алға қарай ұмтыл, анау ұялма болсаған емес, сен ешкім оған қарамайды деп соған қарап мен солай жүре бастадым мақсатымды алдыға асырып. Менің еще көмектескен тәтем бар. Тәтем мен кішкентайымнан бастап үйреткен папамның апасы. Әнге қатыс, ешкімнен ұялма, қасымда болам керек келе деп айтып көмектесіп жүрді.
Мамам да көмектесті, анау алдап, несеп, жақсы сөздер айтып. Сестренкам менің всегда қасымда жүреді. Қолдап, әнім енді. Енді әнім болансын. Еркелеп жүреді, үйдің еркесі ғой әнім деген. Мен еще хоббиім әнімен басқа волейбол жақсы көремін. Волейболды мен мектеп кезінен бастап, бір мен 12 жастан бастап қатыстым, 2 жылдай ма, 1 жылдай ма сондай. Волейболда маған апайым үйретті. Себебі мен нәзік болдым, қатты нәзік болдым, сосын топтардан қорқып, анамынау сосын қатты ұруды үйретті, анамынау соған қызықтан тоже волейболға. Сосын сурет шығаруды жақсы көрдім. Сурет шығару, суреттер неше түрлі, олардың фильтрлері, фотошоп, әдемі келтіру, күлдірту деген сияқты, фотографияны жымиғыздыру сияқты, анимация и тағы басқалар. Кішкентай кезінен бастап шығармашылық академиясына апардым, нелерге барын жібердім, сосын Қазақстан бойынша Астана, Тараз, неде Алматы бәрін апардым, қызымды бәрін. Ең бірінші мен айтатыным, қызыма айттым, білгенімді айттым, білем. Ішінен тықпан дедім, бәрін айттым. Сол, рахмет балам, қызым, алға-алға, бақытты болды. Атамекенде үйін кезінде қатысқан, бір ай бойы оқыдым. Соның бәрін тапсырып, қағаздар толтырып, тапсырғаннан кейін бюджет грант алдым. Грантқа қомақты сома берді. Қомақты сомаға осы принтерді, мына принтерді, еще резак, тағы басқа аттарды алдым. Ал еще және қағаздар, А4, А3, тағы разный форматтардағы аттарды алдым. Және де осы принтерге көп краскіні іздеген қымбат болады, краскіні құйған. Сондықтан мен бір жақсы бір не таптым. Где там продают қағаздар, краскілер, сол жерден барлық краскіні удобны, қымбатты сомада, жақсы цинада алып жүрмін, ана жерде краскілер бар. Және қағаздар өзіме тұрады, керек кезде сол жаққа барып аламын. Және де мен көбінесе ЭЦП ключ шығарамын, бомбонерка, растяжка тағы басқалар, альбомдар бар өзім істеген үйлерім. Сосын ЭЦП-дан басқа пойызға билет алып бере аламын, инвалидный скидка болады көбісінде қазір. Инвалидный скидкамен алмайды да, үйен жаққа барған кезде 4-5 сағат отырасыздар. Күту керек, пока очередь толжайын дегенше. Менде очередь аз, 200 теңге, 300 теңге асын қосам да, но билет алып берем сразу же. И және санаторияға билет мысаға бару үшін тоже неге уақыт керек. Санаторияға заявка беру үшін, санаторияға неге жіберу үшін заявканы. Бұның бәрін өзім істейм іште. Өзім солай үйренгеніктен, қада барған кезде бірінші рет үйретіп жіберді мені. Соған қарап-қарап, санаторияға заявканы алдыңғы жылы өзім бардым. Оны алдыңғы жылы тоже өзім заявка бердім, апаға, апама өзіме заявка бердім солай. Бұл жұмыста оңай, ыңғайлы, қызығушылығым бар. Өзім сурет шығарған жақсы көремін. Компьютерімге қызығушылық көп менде. Сосын принтерлерге, компьютерге мысалға істемей қалады, памяток қалады, сол сияқты барлық нелерді сырттай білемін де. И бәрін сатамын да, и таныстар, туыстар барлығы маған шығады. Мынауым істемей қалды, мынауым істемей қалды деп, көмектесіп жіберші деп, соған әрдайым көмектесуге тырысамын. Қолыман келсе, бәріне көмектесемін. Менде тойткен диагноз, кішкентайымнан бастап, бүкіл отбасымда, аталарымда пайда болған. Мен тәтемде бар, ағамда бар, папамда бар, ағамның, тағы да апамда бар, жарты апама шықты да. Осы отбасыдан тек қана менде папамда бар сондай диагноз. Первичный гипотиреоз деген. Мен оны кішкентайымнан бастап 6 жасымда Астанаға барған. Астанада емделмекші болған кезде келмеді, себебі менде қаназық болды. Қаназық болғаннан кейін кальций де аз, не де аз, никак дәрілер іштім, қандай ішпедім, бәрін іштім, удамарин тағы басқаларын ішпедім. Көмектескен жоқ ешқандай дәрілер. Солай қалай өтім, бір мені
5-ші класс, 5-ші класс дейін кішкене өстімде, одан кейін дұрыс бойым азайып жатыр. Волейболға барған сайын бойым азайып кеткеннен кейін волейболдың несін тастадым. Қатысқан жоқпын одан оған. Себебі каждый раз көтерілген сайын, ұмтылған сайын бойым күшейе берді тексерген кезде. Сондықтан тастадым волейболдық несін, волейболға қатысуды. Ну, маған өзіме ұнайды қатты. Мен Аружан сіңлісі боламын. Жалпы Аружан өте жақсы, керемет әпке. Ол үнемі бізге қамқор болады. Жалпы менен кейін ініміз бар, екеуміздің. Әрқашанда қол ұшын созады. Көмектесуге әрдайым дайын. Мысалға үйдің кішісі болғандықтан біз ініміздің екеуміздің арамызда жаңда ұрыс-керіс болған жағдайда арамызда жыратып, әрдайым сөйтіп екеумізге де қамқор болып жүреді. Былай айтқанда, үйде де, жұмыста да жаңағыдай комплекс деген ода жоқ. Өз-өзін емін-еркін сезінеді. Кішкентай кезінен бері сол әнге қатысады. Жалпы Аружан кішкентай кезінен ауылда өскен. Біз інім екеуміз осы жерде ата-ананың қолында өстік. Ата-анамыздың, ал Аружан тәтеміздің қолында өсті. Сол жерде достар тапты, өзінің ортасы, тәтеміздің қолында сөйтіп, 9-ші класс бітіргеннен кейін осы жаққа келіп, колледжде оқып, сөйтіп, содан бері әйтеуір қай жерге барсақ та бірге барамыз, дүкенге шықсақ та жаңағыдай қыдырып барған кезде бірге ертіп аламыз. Сосын мысалға достарыммен, мысалға мен өзім жеке шықсам, Аружан қайтам, жүр бізбен бірге деген сияқты. Сол себепті ол да ештемеден ұялмай қысылып, мысалға маған көмек керек кезде, мен тіпті қаламасам да жоқ, керек емес өзім істеймін де. Жоқ, әкел көмектесем, өзім істеймін, мен неге сұрамайсың көмекті деген сияқты, өзінің көмегін ұсынады да жүреді. Бұлай айтқанда жұмыста да ол жақсы. Мысалға Аружан өткенде санаторияға кеткен уақытта өзінің жұмысы маған тапсырып кеткен болатын. Сол өзінің бар білетінін фотошоп дейді, сурет шығару барлығын маған тапсырып, үйретіп, 2-3 күн бойы шақыртып өзінің жұмысына. Сол Аружанның жұмыс орнында жасадым бірнеше күн. Былай жа, мінезі жақсы, тез ашуланбайды, сабырлы десек болады. Біздің жағдай сабырлысы, өзімен өзі жүреді, сол достарымен күнде сөйлеседі. Аружанға тек жақсылық тілеймін, зор денсаулық тілеймін. Тек осылай ешқандай уайымсыз, алаңсыз, бақытты өмір сүре берсін, шаңырақ көтерсін, яғни өзінің ұясынан ұшырылып, сәтті сосын жақсы ортаға келін болып, жақсы үйге келін болып түсін. Тек жұмысына сәттілік тілеймін. Аңсаған армандары, алға қойған мақсаттары орындала берсін. Біз де осы Аружанның қолдаушысы, қорғаушысы болып жүре берейік жанында. Жетістіктерім жайлы айта кетсем, мен деген көбінесе әннен қатыстым. Ән байқауларына, ән жайлы көп нәрселер шығардым. Мысалға кішкентай кезінен бастап өлең шығардым. Ну, ол өлеңдерім бәрі ұмытылып кетті. Бірақ өлең шығарған, ән шығарған маған қатты ұнайды. Мартук ауылында мен 3-ші класстан бастап ән айтып келетінмін. Маған оған көп көмектескен Амангелді ағай. Амангелді ағай маған әнді қалай көтеру, дауысты қалай көтеру, қалай ұстау керек екенін, қорықпау, қобалжымау керек екенін бәрін үйретті. 9-ші класқа дейін мені сахнаға шығарып отырды. Мен Матутте ғана ән байқауларына қатыстым. Себебі қалаға көшкеннен кейін көбінесе қарамадым ондайға. Себебі енді Мартук қала үлкен болғанысы қиын да оған шығу. Ал Мартук кезінде мен әнші балапанға қатыстым, тағы басқа әнділерге байқауларына қатыстым. 1-ші, 3-ші жайын орындары алды отырдым. Атырау жақта байқауға қатысқан үшін, 1-ші орын алған үшін осы медальді маған берді. Тағы басқа медальдарды. Осы жақында мен 2 жұлдыз байқауына қатыстым. Дуэт бойынша ән айту, бізге номинация берді, 2 жылдыз жарысын жүктеген. Содан мен диплом және мұндай не берді, музыкалық магнитофон берді.
Бұнда әнді қосып қойсаң дауыс жақсы шықтырады. Өзіне оны қатты-қатты. Мұндай болады деп ойлаған жоқпын. Осы не байқауға шақырған Ақтоқтына рахмет. Мен сіздерге екі жұлдызды айтқан әнімді салайын. Арманым аңсадым, жалғаным арта қалғаным. Жұлдызым, құндызым, сезімді таптым бір өзім. Рахмет. Ешқашан сал суға кетпесің, сол алда арасын, басқаға қарамасын, басқаның сөздеріне қарамасын, тек алға отбасының қасында болса, бәріне жеңуге болады. Отбасының қасында достарың көмектесе, сен бәрінен өтесің, қиыншылықтан өтесің барлық. Меніңше, ең басы өзіне сену керек, сенбесен қиын десем де болады. Өзіне сенімді болсаң ғана алға бәріне ұмтыла аласың.